Оқушылар, бүгін біз күйді ритмін қандай күй етеміз? Нар ағашы, халық күйі нар ағашы. Бірінші, біздер бұған дейін не үйрендік, соның барлығын қорытынды жасап алайық. Мынау домбыраның қазір бөлшектері ойын ретінде өтеді. Кім бірінші табады, сол қол көтереді. Кім бірінші қол көтереді, сол жауап береді, шуламаймыз. Қол көтереміз, оң жақ қолымызды. Кеттік. Бірінші қол көтереді. Басы да, домбыраның басы. Ол міне, домбыраның басы. Дальше. Мойыны. Адамның мойыны сияқты. Мойыны бар, да, тоже. Дальше. Кім жауап береді? Но домбыраның денесі и кеудесі және денесі деп те атайды, кеуде деп, мынау адамның кеудесі, соның денесі деп те атайды. Дальше. Бұл не? Жоқ, шек емес қой мынау. Қазақша бұны кіндік деп атайды. Және сосын ойық, қазақша ойық, домбыраның ойығы. Бұдан бізде не шығады? Дыбыс шығады, дұрыс айтасыңдар. Келесі. Ал мынау ше, қол көтереміз. Құлағы, дұрыс. Құлағы. Дальше. Музыкалық аспаптардың атауын табамыз. Қол көтереміз, жаңағыдай айтып қоймаңдар, Бірінші қол көтереміз, шуламаймыз. Келесі. Молодец. Келесі. Тоқта. Самина. Қобыздың бізде екі түрі бар. Қараңдар, тыңдандар. Сым қобыз, сосын қыл қобыз. Бұл қобыздың екінші түрі. Қыл қобыз. Жаңағы қазіргі заманда көріп жатсыңдар ғой. Сым қобызда 4 струна болады, 4 шегі болады, сым. Сыммен бейтіп басады ғой. Ал бұрын Қорқыт бабамыз басында қобызды шығарған кезде жылқының құйрығымен жалынан тартқан мына шегін. Бұл көп, адамның шашы бар ғой, соның қалыңдығы сияқты көп қылшық қой, былайша айтқанда. Соның барлығын қосады да, орайды да, осындай қыл бір шек шығарады. Бұл да 2 шегі болады, қобыздың. Түсінікті ғой, қыл қобыз болады, сым қобыз болады. Сым қобызда неше шек болады, жаңа айттым? 4 болады, ал қыл қобызда 2 болады, да? Келесі. Бұл не? Баян, дұрыс, бұл баян. Бұл? Так, Ади? Не рояль. Пианино, дұрыс. Пианино және тоже жаңа Райымбек айтқандай фортепиано деп аталады, Фортепиано деген сөздің негізгі шығу тарихын айтып жіберейін осы жерде. 2-ге бөлетін болсақ, фортепиано деген сөзді. Форте деген, біздер домбыра ойнаған кезде қатты ойнаймыз ғой. Дыбысын қатты шығарып ойнаған кезде, мен айтамын ғой сендерге, дыбысын басып, громче играйте деп, да? Сол кезде ол қатты деген сөз, форте деген сөз. Италия тілінен аударғанда, да? Итальянский тілден аударғанда, форте деген сөз. Ал пиано деген сөз, пиано деген, дыбысын тыныш ойнаймыз. Бір темпте, бірақ тыныш ойнаймыз. Мен мысал ретінде көрсетіп кетейін сендерге. Қараңдар, мен балбырауынды ойнап берем. Мен қалай ойнап тұрмын қазір? Форте ме, пиано ма? Айтып тұрасыңдар. Осылай, бір темпте жүреді, бірақ дыбысы қатты шығады, пиано жай шығады. Естеріңе сақтап алыңдар. Келесі. Так, ырғақ түрлері. Дальше. Міне, 1-ге, 2-ге. Біздер сабақта өттік, и деп өттік, да? Генің орнында раз, и, два, и деп, да? Солай өте береміз. Қазір шапалақпен барлығымыз бірге ойнаймыз. Кеттік. Раз,
и, два, и. Бірге ойнаймыз, міне. Домбыраны ойнамаңдар, просто хлопок, хорошо? Кеттік. И, бір, ге, екі, ге. Еще, бір, ге, екі, ге. Келесі. Бір, ге, екі, ге. Рахмет. Енді бізде Шәмші Қалдаяқов деген ұлы біздің композиторымыз бар, естіген шығарсыңдар, е? Король, қазақ вальсінің королі. Ол көп өлеңдерін, өзінің әндерін вальске арнаған, е? Распам-пам, распам-пам, там-пам-пам, там-пам-пам. Е? Сол сияқты бұл сол Шәмші Қалдаяқовтың әнінің ритмі. Е? Рам-пам-пам, рам-пам-пам, раз, два, три, четыре, пять, шесть, хорошо? Рам-пам-пам, пам-пам-пам, шапалақтаймыз, кеттік. И рам-пам-пам, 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 рам-пам-пам. Аха, келесі бұл вальстың ырғағы. Аха, мұнау полька. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Біз бұны қандай күйімізде ойнадық біздер? Басында сендер осы ритмді ең бірінші домбыра үйренген кезде ойнадыңдар. Қандай? Жоқ. Қандай? В саду ли в огороде. Дұрыс айтасың. Келесі. Полька деген ең оңай ритм ғой. Кері қойшы. Полька деген ең оңай ритм. Ол үйреніп кету. Жаңа сендер бірінші класста келдіңдер ғой домбыраны үйренуге. Сол кезде домбыраны төмен жоғары қағып, ритмді, музыканы үйреніп кету ең оңай ритм. Хорошо? Ырғақ. Кеттік, келесі. Так, бұл нар ағашының ырғағы. Біздер ойнап жүрміз, е? Біздер бүгін нар ағашының ритмін өтеміз. Қараңдар. Біздер жаңа басында ойнадық, бірге, екіге, бір-бір шапалақта ойнадық, е? Енді қараңдар. Біздер раз, и, два, и, екі. Қағыстан, е? Иге. Кеттік, нар ағашының ритмін ойнайық. Қараңдар. Енді мұнау каждые бір хлопоктан. Получается, у нас, тыңдап алыңдар, раз, пам-пам, два, пам-пам, раз, пам-пам, два, пам-пам. Хорошо? Нар ағашының басы ғой. Кеттік, бірге шапалақтаймыз. 3, и, рам. Қазір нар ағашын Аида апайларыңмен бірге ойнап, бастан аяқ өтеміз, е? Ал балалар, қазір сіздермен бірге барлығымыз жаңағы ағайдың айтып кеткен ырғағымен нар ағашы кейін толықтай ойнап шығамыз, жарайды ма? Ритмді, ырғақты түсіндіңдер ғой? Қандай ритм болды бізде? Пам, пап-пап-пам, пап-пап-пам, пап-пап-пап-пам, да? Кеттік. Дәл сол ырғақпен бәріміз бірге маған қараймыз, санаймын. Дайынсың ба, Райымбек? Кеттік. И там, та-та-там. И асықпаймыз. Ырғақ ұстаймыз. Бірге ырғақ ұстаймыз. Аспаңдар.
қарайсыңдар.